Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздерге дауыс өңдеудің оңай жолын көрсеткім келді. Дауыс өңдеуді Camtasia 9 программасымен жасайтын боламыз. Camtasiaның бұдан да жоғарғы версиялары бар. Оны кез келген браузерден тартып алсаңыздар болады. Camtasia болсын, Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop, Adobe After Effects программалар жалпы мобильный приложениелер болсын, қалай іздеген дұрыс қайдан табуға болады. Сол жөнінде кейін бір видео түсіретін боламын. Жазылып қойыңыздар каналға. Көрсетейін деп шешкенім дауыс өңдеудің бұл оңай және жылдам жолы. Ешқандай артпал звуктарды қозғаудың, обработка жасаудың бір қатты қажеті жоқ. Оңай жол асыққан кезде жалпы байқап көрсеңіздер болады. Сіздерге пайдалы ақпарат болады деген ойдамын. Дауысты өңдеп көру үшін речевой сопровождениеге барайын. Абай атамыздың 32-ші қара сөзін интернеттен қарап оқып көрейік. Білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білім керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек керек. Білмей іздегенмен табылмас. Әуелі білім ғылым табылса, ондай мұндай іске жаратар едім деп, дүниенің бір қызықты нәрсесіне керек болар еді деп, іздемекке керек. Енді осыны көшіріп, қасына қояйық, сосын екеуін біреуін эффектілер қойып, біреуін эффектсіз көрейік. Большеге барып, жердің дауыс эффектілер бар мына жерде. Удаление шумов. Екінші, выравнивание громкость. Қойылған эффектілердің асты стерликатор дорожка. Осы эффектілерге барсаңыздар, оң жақ бетінде элементтер көрсетіліп тұр. Екеуіне барып, мысалы өздеріңіз өзгертсеңіздер болады. Мына автомат түрде қойып бергені. Мен өзгертпеймін, тұра берсін. Енді екеуін салыстырып көрейік. Білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білім керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек керек. Білмей іздегенмен табылмас. Әуелі білім ғылым табылса, ондай мұндай іске жаратар едім деп, дүниенің бір қызықты нәрсесіне керек болар еді деп, іздемекке керек. Білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білім керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек керек. Білмей іздегенмен табылмас. Әуелі білім ғылым табылса, ондай мұндай іске жаратар едім деп, дүниенің бір қызықты нәрсесіне керек болар еді деп, іздемекке керек. Жалпы бұл көрсеткен жол енді бір керемет супер жол емес, бірақ жылдам өңдеуге жаңағыдай байқап көрсеңіздер болады, қолдан қажетті болады ғой деп ойлаймын. Сау болыңыздар.